Зейн, қазір байқасаңыз, көшеде әлініп тұрған түрлі хабарламалардан көз сүрінеді. Барлығы да жастарды жұмысқа шақырады, алайда көп жағдайда ол қаржылық пирамида болып шығып, адамдар опық жеп жатады. Өзіңіз айтқандай, онда оқиға болды. Ақтөбеде жүздеген Ақтөбел кезекті қаржы пирамидасының құрбаны болған. Бұл туралы облыстық полиция өкілдері мәлімдеді. Тапқан таянғанын Голд компаниясына берген азаматтар тез арада қаржыға кенелеміз деп сенген. Алайда тәртіп сақшылар аталған мекеменің әрекетінен қылмыстың ізін анықтап қызметін тоқтатты. Қапыда қаражатынан айырылған салымшылар бүгін компания кеңсесінің алдына жиналды. Мансұр Есқожин толықтырады. Голд компаниясы кеңсесінің есігі тарс жабулы, шарбағы қоршалған. Салымшылар өз қолымен әкеліп берген қаржыны қайтара алмай әлек. Ең аз салған адам осы жерде 300-ден. Одан төмені миллионы бар, 5 миллионы бар. Енді халықтың 80% салынып болды. Ақтөбенің 80% салынып болды. Біз бір салғаннан. Мен өзім 900 семьямнан салып отырмын. Полицейлердің айтуынша, бұл қарапайым қаржы пирамидасы болған. Яғни 300 мың тенге салсаң, бір ай өте қаражатың екесе қайтарылады. Жаныңа серік қосып әкелсең, үстемелеп берер проценті тағы бар. Бірақ мұндай әдіспен табысқа кенелуге еліміздің қылмыстық кодексі рұқсат бермейді. Қаржы пирамидасын құру және оған басшылық ету бабы бойынша жауапкершілік бар. Алайда Голдтың салымшылары тәртіп сақшыларының өздерін айыптап отыр. Егер де бұл нелегальным болатын болса, бір жетінің ішінде жауап тастау керек еді. Бұл реклама жүріп атты, ашық түрде жүрді, кіріп шығып жүрді. Октябрьден бастап жұмыс істеп тұрды. Біз октябрьде келген жоқпыз, себебі ойладық ол өтірік шығар деп. Енді октябрьден бастап есептеңіз қанша ай бойы болғаннан кейін халықтар кіріп жатыр. Бұл значит заңды түрде жұмыс істеп жатқан шығар деп ойладық. Қаржы мекемесінің қаншалықты заңды қызмет еткенін сот органдары анықтайтын болады. Алайда алғандар тергеуді тоқтатып, компания жұмысын қайта жандандыруды талап етуде. Полиция қызметкерлері бұл іс бойынша күдікті ретінде Ресей Федерациясының екі азаматын қамауға алған. В настоящее время нами проводится ряд экспертиз. Қазір бірқатар сараптама тағайындалып, тергеу жүргізілуде. Нәтижесі белгілі болғаннан кейін істі сотқа жолдайтын боламыз. Тұрғындарға айтарым, тек ресми ақпаратқа арқа сүйеу керек. Барлық сұрақтарға полиция департаменті заң аясында жауап береді. Қазір бұл мекеменің әрекетінен зардап шеккен азаматтардың нақты саны белгісіз. Қолды болған қаражат көлемінде дөп басып айту қиын. Белгілісі, Голд компаниясының кеңсесінде тінту жүргізіліп, құжаттар мен компьютерлер тәркіленген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.